Құрметті әріптестер, мына жерде сәл техникалық айқы болып тұр. Сонымен көбісі кіре алмай отыр. Ұлытау облысы, Шымкент облысы кіре алмай қалды. Сондықтан біз бүгінгі конференция вебинарымызды запись жасаймыз, иә. Ол енді сайтқа қоямыз ба записьті, содан кейін немесе фейсбуктан көрсеңіздер болады. Фейсбукқа айтайын. Біздің YouTube каналымыздан көресіздер ғой записьті, содан кейін енді ары қарай жалғастыра берейін, иә. Яғни жасанды интеллекттің жалпы эволюциясы осы 17-ші ғасырдан пайда болды жасанды интеллект, ал аталымы 19-ші ғасырда басталды. Ол енді біздің бәрімізге белгілі, ол калькулятор. Калькуляторда ол да бір жағынан жасанды интеллект болғаннан кейін сөйтіп ең бірінші жасанды интеллектіміз калькулятор, одан кейін компьютеріміз кетті. Енді бум деп айтайықшы, иә, революция жасанды интеллекттің ол бізде коронавирус кезінде басталды. Сол кезде чат GPT да пайда болды, Google Gemini да пайда болды, Copilot та, Cloud. Сол кезде көп жасанды интеллекттің программалары пайда болды да, өйткені елдің бәрі удаленкада отырғаннан кейін жасанды интеллекттің ары қарай дамытып, енді тек қана текстовой ғана болмай тұрып, видеода презентация жасағыш та жасап қойды, суретті да жасағыш қылып жасап қойды. Соның бәрін дамытып, енді біздің басты негізгі осы бәрімізге белгілі танымал 5 жасанды интеллекттің программасы. Ол бүгін енді білмеймін, елдің көбісі қолданып отырған чат GPT, одан кейін қазіргі Google Chrome'ды бәріңіз білесіз, оның өнімі Gemini, одан кейін Microsoft'тың өнімі Copilot, одан кейін Anthropic'тің өнімі ол Cloud, и бәрімізге белгілі ол Alisa, иә, сөйлеп отыратын. Енді жасанды интеллект ол дегеніміз не? Ол яғни мәтінді түсініп, құрастырып, талдап, ол бүкіл интернетте оны іздеп, сізге аударып, өзіңізге түсінетін тіліңізге аударып беретін интеллектуалды модель. Яғни жасанды интеллекттің қолданылатын бірнеше құралдары бар. Біріншісі ол LLM. LLM деген не? Ол үлкен тілдік модельдер. Яғни мысалы сіз интернеттен ағылшын тілінде бір информацияны тапсаңыз, сайтты тапсаңыз, сіз ана жақта кнопка перевести, аудару болады ғой, сол бетті тікелей бірден сізге қазақ тіліне не орыс тіліне бірден аударып береді. Сол LLM деген программа. Одан кейін LLM деген тек қана аудару ғана емес, сонымен қатар LLM оцифровкада да көп қолданылады. Мысалы, сіз бір кітапты оцифровкадан өткізесіздер, оны Adobe Acrobat арқылы распознавание тексті жасайсыздар, распознаванияда сол кезде LLM-ді қолданылады. Одан кейін сіз оны Word-қа көшіресіз. Word енді қазақ тілін бәрімізге енді мәлім ғой, маған ғой, қате қылып жібереді. Оны қателерін бәрін кетіру үшін чат GPT-ге саласыз, чат GPT ол қателердің бәрін түзетіп қояды. Чат GPT-дің өзі сол LLM-ді қолданып отырады. Енді жалпы жасанды интеллект қалай жұмыс істейді, және кітапханашыға ол не береді? Біріншіден, ол мәтінді өңдейді, сіздерге аударма жасап береді, кез келген тілде болсын, любой информацияны, кез келген информацияны интернеттен тапсаңыздар, ол сізге қазақ тіліне, орыс тіліне, не басқа тілдерін аударып береді. Одан кейін генерация дейміз ғой, егер де сіз мысалы бір кітапты тапсаңыз, оны сіздің оқитын уақытыңыз жоқ, бірақ сізге оны қысқаша не туралы кітап бұл білгіңіз келсе, бұл 300 бетті чат GPT-ге салсаңыз, не тағы да бір программа бар, ноутбук LM, сол программа сізге қысқа да нұсқа сол кітаптың аннотациясын, қысқаша рефератын жазып береді. Мысалы ретінде
Біз чат GPT-мен бірнеше программаларға, осылай жасанды интеллекттің бірнеше программаларына сұрақ қойдым. Биыл енді Абай Құнанбаевтың 180 жылдығы ғой, сондықтан оны қалай өтпеске болмас. Абай өмірінің негізгі кезеңдерін қысқаша бер деп сұрақ қойдым да, сондықтан ChatGPT маған осыншама қысқа да нұсқа жауап берді. Яғни балалық шағын, білім алуын, бүкіл оның өмірбаянын берді да маған жазып берді. Енді Гемини қысқа тезистер мен хронология береді маған, яғни өмірдің негізгі кезеңдері осылай бөліп берді маған. Балалық шағы мен білім алу кезең бірігіп тастады да, қалай не болған осы жылмен сөйтіп маған жазып берді. Клауда хронология стильмен баяндау жасап берді, яғни өмірдің негізгі кезеңдері деп бастады да осылай берді. Енді сіз осы үш жасанды интеллектінің айырмашылығын көріп тұрсыз ғой, иә? Жалпы бергенде әрқайсысы бірден берді, біреусі толықтырып берді, біреусі қысқартылып берді. Соны қалағаныңызды ары қарай өзіңіз таңдайсыз. Одан кейін жасанды интеллект кітапханаларда қолданылатын негізгі бағыттар ол каталогизация және метадеректер. Яғни ол библиографиялық сипаттама жасауға көмектеседі. Қалай көмектеседі? Ол ISBD, яғни халықаралық библиографиялық сипаттама стандартына бойынша түсіндірме жасап береді. Біздің енді қолданып отырған Юнимаркқа не Марк 21-ге бізге аударып береді, және де шетелдің ол кітапханалар көбісі РДА-ға көшті. РДА ол яғни тоже библиографиялық сипаттаманың стандартының бір түрі. Американың Конгресс кітапханасының шығарған стандарты бұл. Яғни бұл стандартқа көбінесе бүкіл Америка қолданып отыр. Одан кейін Европаның кейбір мемлекеттері, Түркия мемлекеті қазір РДА-мен жұмыс істеп отыр. Және де содан кейін тақырып айдарды, кілт сөздерді ұсынады. Сонымен қатар қателерді түзетеді, дублеттерді, егер де сізде базада дублет болса, бірден анықтайды дублет бар екен. Мысал ретінде автоматты библиография сипаттаманы қалай жасаймыз, иә? Мен Оскар Уайльдтың Дориан Грейдің портретін кітабына библиографиялық сипаттама жасап берші деп тапсырма бердім. ChatGPT ISBD, яғни халықаралық сипаттама стиліне толық маған жазып берді, иә? Яғни мына біздің өзіміздің қазір қолданып отырған ГОСТ бойынша 2003 жылғы, иә, сипаттама берді. И ISBD бойынша сипаттама берді. Байқап отырсаңыз, мен оған жылын, қай жерде шыққанын еш нәрсесін көрсетпеген болатын. Сондықтан ол біріншіден маған аудармашыны көрсету қажет деп жазып отыр мына жақта. Содан кейін Алматы деп өзі аспаннан тауып алды, шықсаңде баспасын, атауын, жылын көрсету керек деп жазып қойды да, и бет санын көрсетіңіз. Сонымен қатар интернетте іздеп ChatGPT осы Алматы Атамұрадың басылып шыққан кітабын тауып беріп, соның маған библиографиялық сипаттамасын беріп отыр. Сонымен қатар Ресей Москва қаласында Эксмо баспасына шыққанымды көрсетіп тұр. Енді бұл Гемини бізге бергені, мына жерде көріп тұрсаңыз, бұл сипаттама бергенде, бұл Американың РДА стандарты бойынша берген сипаттама, яғни бұл автор шығарған түпнұсқасы, яғни көріп отырған таблица ретінде беріп отыр бәрін. Бұл көбінесе сипаттама РДА, ол көбінесе біздің традиционныйға жатпайды, ол электронный, яғни сіз интернетке қоятын сипаттамалардың бір түрі болып тұрады. И мынау жерде бұл клауд жасап берген сипаттама, Microsoft'тың ол да РДА стандарты бойынша жасап берді бізге библиографиялық сипаттаманы, яғни автор атауын, бәрін, жанрын, бәрін толтырып берді. Сонымен қатар тақырыптық айдарды да жазып берді да бізге, и сюжетін да жазып берді, қысқаша аннотациясын берді. Келесі, бұл жасанды интеллект бізге бірнеше стильде
библиографиялық сипаттама жасап берді. Яғни егер де сіз ол традиционный кітапханаға салсаңыз, ол сізге біздің стандарт бойынша сипаттама жазып берді да, тек қана кім аударған аудармашының атын толтыруыңыз керексіз, баспаның жылын, бет санын. Сонымен қатар көбінесе университеттер қолданып отырған APA стайл мен MLA стайлында да жазып берді. Ол зерттеушілерге үлкен көмек. Келесі тапсырма жасанды интеллект және этика мақаласына кілт сөздер ұсын. Яғни мен айттым ғой, енді жасанды интеллект сонымен қатар бізге кітапханашыға библиография сипаттама жасағанда көбісі қиналатын ол кілт сөздер. Сол осы кітап бойынша мысалы қандай кілт сөздерді жасауға болады деп ол бізге 10 кілт сөздерін берді. Бұл чат GPT-дің бергені ұсынып отыр. Келесі бұл клаудтың бізге берген жасанды интеллектке қазақ тілінде, ағылшын тілінде беріп отыр. Яғни осы көріп отырғаныңыздай чат GPT-дің сәл молырақ болып тұр. Геминиді бізге ұсынып отырғаннан негізгі кілт сөздері деп және мазмұнды нақты кілт сөздері деп беріп отыр. Копилоттың бергені, копилот ол Microsoft'ың өнімі. Копилоттың берген кілт сөздері ұсынып отыр да, астына кішкентай кеңес беріп тұр. Егер мақала ғылыми журналға арналса, кілт сөздер 5-7 негізгі ұғыммен шектеу ұсынылады деп қысқаша берді. Ал егер де сіз оны кітапхананың каталогына қойсаңыз, онда 10-15-тен артық болғанын жөн деп тұр. Енді анықтамалық библиографиялық қызметте жасанды интеллект қандай көмек береді, қалай көмектесе алады? Біріншіден, ол анықтамаларға жауап әзірлеп береді сізге. Одан кейін қолданушыға, яғни оқырмандарға персоналдырылған ұсыныстарды береді. Сонымен қатар тематикалық тізім жасап береді, бір тақырып бойынша, және әдебиеттер көрсеткішін жасап береді бірден. Енді оны қарап көрейік. Енді жауап әзірлеу ретінде ол бәрімізге белгілі, біздің әрқайсымыздың сайтымызда тұр ғой, кітапханашыға сұрап, ол чат-боттар. Чат-боттарды енді тәулік бойы 24-де 7-де жұмыс істейді, және де сол пайдаланушыларға қызмет көрсетеді. Қандай программалар бойынша? Біріншіден, ол Microsoft Power Virtual Agents, одан кейін BotPress AI деген бар, Telegram GPT Bots бар, одан кейін WhatsApp Bots бар. Мысалы, WhatsApp Bots көбінесе Instagram парақшасына көп қолданылады. Сізге әр қайсыңыз өз беттеріңіз, страничкаларыңызда ссылка бересіз қой, WhatsApp-ыңызда сұрақтар бойынша бірден сізге WhatsApp бірден сұрақтыңызға рахмет, біраздан кейін сізге жауап береміз дегенде бірден чат-бот жауап бере салады. Енді оқырмандарға персоналдырылған ұсыныстар. Мен мына жерде енді жасанды интеллект қалай көмектеседі дегенде, Litres сайтын алдында, және де Litres сайтын бергенде кез келген бір фантастика, фэнтези туралы маған бір кітабын берші бүгінгі күнгі танымал дегенінде, ол маған осы Short Stories of English for Beginners деп берді да, осындай маған кітапты ұсынып отыр. Бұл кітап қазір көп оқырман оқып жатыр, осыны оқысаңыз болар еді деп айтып отырды. Сонымен қатар, мына жерде кітапты ұсынғанда жанр бойынша маған, енді тематикалық тізім дейміз ғой, енді жанр бойынша маған қандай кітап таңдап, жеңіл оқу ма, баяу оқу ма, тарих кітаптары ма, іскерлік кітаптар ма, соны өзіңіз таңдап аласыз да. Осындай. Сонымен қатар жасанды интеллект, егер сіз бір кітап таңдап алсаңыз, мына жерде астына жазып тұрады, адамдар мұнымен осы тағы да осындай кітаптарды оқиды деп сізге тағы да қосымша басқа кітаптарын да ұсынып отырады. Әдебиеттер тізімін жасау дегенде тапсырма берейік. Киберқауіпсіздік бойынша қазақ тіліндегі 20 мен 24 жылдардың аралығында қандай зерттеулер бар, соны маған тізімін жасап берші. Мен мысалы ғылыми мақала дайындап отырмын дегенде, чат GPT тақырыптық сұрақталған тізімін береді.
Gemini, яғни Google Books Scholar базасына ұқсас дереккөздерді көрсетеді, ал Cloud әр еңбектің қысқа аннотацияны қосады. Ендеше көрейік. Мұны мен тапсырма бердім, маған чат GPT-дің берген тізімі 24-ші жылы шыққан, 23-ші жылы шыққан, және әр еңбектің қасына, мақаланың қасына дейікші қысқаша тақырыбы мен сипаттамасын беріп отыр. Гемини қазақ тіліндегі киберқауіпсіздік бойынша осындай бар деп, бірақ ол көбінесе нақты жазып беріңізші, нақты сізге несі керек екенін соны сұрап отырады да, ал негізгі іздеу ресурстарын бізге көрсетіп отыр, осындай жерде тапсаңыздар болады деп. Копилот, Microsoft'ың өнімі бізге осындай таблица бойынша беріп отыр, яғни авторларын атауын жыл бойынша по хронология қойып берді, және де жариялаған жерін мына жерде ссылкасымен бірге беріп отыр. Сонысы бір жақсы. Зерттеушілерге өте үлкен көмек, өйткені мына жерде қай журналда басылып шыққан бәрін көрсетіп тұр, дойында да көрсетіп тұр. Ал Cloud бізге қолда бар дерек көздер дегенде, яғни интернетте ол өзі тапқан дерек көздерін бізге тауып берді да, сонымен қатар ссылкасын да беріп отыр сол сайтта тапқан жерлерінде. Екінші мысал, ол пайдаланушыға жедел анықтама. Бізде енді кітапханада анықтамалық библиографиялық қызметке көп анықтамалар түседі. Кез келген тақырыпқа мысал ретінде үлкендерге арналған психология кітаптарын ұсына аласыз ба дегенде, мен сұрақ қойдым осы 3 жасанды интеллектке. Чат GPT бізге 10 кітап тізімін жанры бойынша бөліп берді. Gemini аудитория жасын ескертіп ұсыныс береді. Копилот әр кітапқа қысқаша пікір жазады. Яғни мына жерде көріп тұрсыз ғой, 3 жасанды интеллекттің айырмашылығын. Чат GPT-ның берген бізге ұсыныстарын, осындай кітаптарын оқысаңыздар болады психология бойынша. Сонымен қатар чат GPT бізге, бұл шетелдік кітаптар ғой, шет тілде, көбінесе ағылшын тіліндегі, қазақ тіліндегі психология тақырыптар бойынша деп тағы да қосымша ақпаратты беріп отыр. Яғни жалпы психология, әлеуметтік психология, арнайы психология деп сөйтіп бөліп отыр. Gemini бізге тек қана осындай жауаптың аудитория жасына ескертіп ұсыныс береді, ол да бірнеше тақырыпқа береді, өздігінен тану және толғандық даму деп осыны кітаптың таблица бойынша беріп отыр. Кітаптың атауы, авторы, негізгі идеясы, одан кейін эмоциялық интеллект және төзімділік. Қарап отырсаңыз, мен психология деп жалпылама бердім. Сондықтан жасанды интеллект бірнеше бізге вариантын беріп отыр жауабын. Және қарым-қатынас және әлеуметтік психология бойынша. Копилот бізге ұсынылатын психология кітаптарын тағы да осылай таблица бойынша беріп отыр да, және де сол кітаптарға, сайттарға бізге ссылка көрсетіп отыр. Инклюзивтік қызмет. Бұл көбінесе зағип кітапханаларына өте үлкен көмек, өйткені жасанды интеллект ерекше қажеттілігі бар пайдаланушыларға қолжетімді қызмет кеңейтеді. Олардың құралдары осындай программалар, ол Microsoft Seeing AI, яғни суреттерді сипаттайды, Google Lookout мәтін объекті таниды, Speechify AI Voice кітаптарды дыбыстайды, и Whisper AI аудионы мәтінге айналдырады. Мысал ретінде 40 минуттық лекцияны Whisper AI-ді қойсақ, ол 99% дәлдікке жоқ транскрипт бізге жасап береді. Яғни құлағы естімейтін оқырмандар осы кітапты, аудио кітапты Whisperге салсаңыз, ол сізге транскрипт Wordқа айналдырып береді. Speechify арқылы кітапты, ол көзі көрмейтін оқырмандарға көбінесе көмек, сол кітапты MP3, яғни аудио форматына оқуға болады, тыңдауға болады. Құрметті әріптестер, бізде мына жақта сантехникалық ақау болғаннан кейін, енді 9 минуттан кейін тағы да кірсеңіздер. Келесі, ол енді контент жасау.
қандай көмек береді жасанды интеллект? Біріншіден, әлеуметтік желіге пост жазу, екіншісін веб-сайт үшін мәтіндер, үшінші презентация, буклеттер, афишалар жасау. Яғни кітап көрмелерін ұйымдастыру мен іс-шараларды ұйымдастыру. Интеллект көрме дизайнын, афиша, сценарий сияқты жұмыстарды автоматтандырады да, ол сізге бірнеше минуттың ішінде бүкіл информацияны дайындап береді. Одан кейін ол қандай программа бойынша жұмыс істейміз? Біріншісі, бәрімізге белгілі, ол Canva. Canva Magic Design, яғни ода сіз афиша не баннер жасай аласыздар. Одан кейін Midjourney, ол суреттер мен иллюстрациялар. Runway Gen, ол видео сізге жасап береді. Және ChatGPT, ол сізге бүкіл бағдарламалар және сөйлеу мәтінін де жасап беретін болады. Мысал ретінде, мен биыл енді Абайдың 180 жылдығы болғаннан кейін Абай әлемі деген тақырыбын бердім ба, маған Canva 10 түрлі афиша жасап берді да, ал ChatGPT көмегімен толық сценарийін ашылу салтанатына дейін бәрін маған жазып берген болатын бірнеше бетте. Келесі тапсырма, ол кітапханадағы оқу марафон шарасын арналған Facebook постын жазу керек маған. Мысалы, бізде марафон өтіп кетті да, бірақ оған шын айтқанда уақыт жоқ оны пост жазу дегенде. Сол кезде мен ChatGPT-ге салсам, ChatGPT маған осылай жасап берді. Қысқа да нұсқа дегендей, қадірлі оқырман, біздің кітапханада ерекше әдеби шара, оқу марафоны бастау алады дегенде қысқаша афиша жасап берді да бізге. Тек қана мен мына жақта өтетін уақытын көрсетуім керек болады, және де өтетін орнын да көрсетуім. Енді хэштегіне дейін бәрін жазып берді. Гемини маған хэштегтерді автоматты түрде жасап берді да, мына жақта оқу марафон 20-25, кітапхана, кітап оқу, білім, даму, сонан кейін күштілеп тұрып жасап берді да, бәрін толықтырып неге қарағанда, ChatGPT-ге қарағанда. Одан кейін Cloud маған жазып берді, тағы да информация. Енді мына жерде ол телефонын да көрсетті, Telegram, WhatsApp-ын да көрсетті бәрін. Содан кейін мына жерде не болады деген, қалай болады, жеңімпаздарға не болады, мына жерде 20 мың теңгеге дейін жазып берді да маған. Екінші орынға. Бірінші орын кітаптар жинағы, жылдық жазылым дегенде тура сондай да, өзі енді аспаннан тауып жазып береді сізге бәрін. Екінші тапсырма, ол мерекелік іс-шара сценарийін маған жазып бер дедім да, тапсырма бердім. Абай күнін атап өтуге арналған 20 минут сценарийді құрып берші деп тапсырма бердім. ChatGPT енді маған толық сценарий, мен енді оны шығарған жоқпын, өйткені ол 7 беттік болып шықты да, ал Cloud көркем сөздер мен кіріспе әңгімені қосып берді да, одан кейін өлеңдерді де қосып берді маған. Gemini уақыт бойынша хронометраж жасайды, яғни бірінші бөлімге 10 минут, екінші бөлімге 7 минут деп сөйтіп маған жазып берді. Копилот Word форматында дайын құжатқа айландырды. Яғни тағы да бір көмекші құрал жасанды интеллекттің, ол кітапханалық менеджмент және статистика. Жыл сайын, квартал сайын, ай сайын біз статистика тапсырамыз. Бірнеше бізге сауалнама келеді, бірнеше бізге сұрақтар келеді. Соның бірінде құжаттарды автоматты форматтау, отчет, аналитика және пайдаланушыға сұраныстарын талдау. Мысалы, айлық есеп дайындап береді сізге. Одан кейін жасанды интеллект кітап қорының сұранысын айналым болжайды. Ол басты программалар Power BI плюс AI Insights, ол аналитика жасап береді. ChatGPT тоже аналитика жасап береді. Содан кейін Orange Data Mining деген бар. И Koha ILC, ол Koha ол Австралияның өнімі, ол тоже аналитика жасап береді. Мысалы, мен 5 жылдық статистиканы талдап берші деп тапсырма бердім да, сөйтіп маған мынандай талдау берді. Балалар әдебиетіне сұраныс 27%-ға өседі дейді. Әлеуметтік ғылымдарға сұраныс наоборот 12%-ға төмендейді, ал қазақ классикасына тұрақты жоғары сұраныс деп тұр. Бұл жасанды интеллекттің болжамы енді. Келесі тапсырма, мысалы, мен қараша айының кітапхана жұмысының қысқаша есебін шығар деп қойдым да.
мысалы іс шара саны, қатысушылар, жаңа түскен кітаптар деп. Соған чат GPT кәдімгідей маған күрделі аналитикалық есеп жасап берді. Гемини кесте және диаграмма идеяларын ұсынды, яғни бүкіл маған іс шараларды кестемен, диаграммамен көрсетіп берді. Ал копилот оның бәрін Excelге автоматты түрде толтырып берді. Келесі тапсырма мен аналитикалық шолу. Мысалы, 24-ші жылы оқырман сұранысының трендтерін талдап бердім ба, чат GPT маған 3 беттік мәтін жазып берді. Клауд терең ғылыми стильмен мақала жазып берді. Гемини әлемдік трендтермен салыстыру жасайды. Яғни қалай? Мысалы, Европа елдерінде осындай, Америка елдерінде мынандай, шығыста осындай деп сөйтіп, солардың трендтерін жазып, сөйтіп маған салыстырмалы түрінде аналитика жазып берді. Тағы да тапсырма каталог жазу, яғни мен жасанды интеллектте Кундераның The Unbearable Lightness of Being деген 84-ші жылы кітаптың маған сипаттама жазып берші. Енді сипаттама дегенде каталогизаторға қоям да, чат GPT ISBD гост бойынша толық сипаттама маған жазып берді. Gemini маған марк бойынша сипаттама жазып берді. Клауд қосымша аннотация және тақырып айдарды қосып берді. Мысалы ретінде мына сол кітапты көрсетіп отырмын. Яғни бұл чат GPT-дің көріп тұрсыз, кәдімгідей біздің гост бойынша маған сипаттама жазып берді. Және біріншісінде ол ISBD халықаралық стандарт, екінші ол қазақша біздің өзіміздің гостымыз, и тағы да қосымша марктың үлгісін маған жазып берді да. Гемини полностью тек қана осы сипаттаманы өзінің маркның форматымен сипаттама авторын, түпнұсқа атауын, шыққан жылын бәрін жазып берді. Осындайды. Келесі енді жасанды интеллект пен кітапхана ісі деген тапсырма бердім да. Чат GPT маған 3 парақ шолу жазып берді. Клауда маған әдеби стильмен әдемі мақаланы жазып берді. Ал Гемини ғылыми сілтемелер қосып, ғылыми мақала маған жазып берді. Енді бізге бәріміз, біз оқырмандарға кітап ұсынамыз ғой, сөйтіп тағы да 3-ші тапсырма, мен жасанды интеллекті мынандай тапсырма бердім. Мен детектив жанрын ұнатамын. Не оқысам болады деп білмеймін ғой, жалпы көрейін деп тұрмын да, қандай жауап береді екен. Сөйтіп чат GPT маған 10 кітабын берді. Гемини жаңадан шыққан детективтерін маған ұсынып берді. Ал копилот әр кітаптың ерекшелігін қысқа берді. Неге нақты осы кітап екен? Енді талдап шығайық, Мұны көріп отырғаныңыздай чат GPT-дің маған берген детективінің, Агата Кристи, Эдгар, ол классиктер, енді Артур Конан Дойл, және де заманауи детективтер Джон Эсбо, Гиллиан Флинн, Патрисия Корнуолл, и қазақ тіліндегі қандай қолжетімді нұсқалары бар, қандай кітаптар бар екенін көрсетіп отыр. Гемини, яғни жаңадан шыққан детективтерді маған ұсынып отыр. Судағы қыз, Пола Хакинс деген, неге оқу керек дегенді жазып берді. Неге нақты осы кітап екенді қысқаша маған аннотация жазып берді. И копилот, яғни маған ұсынып отыр да, ұсынатын детектив кітабы таблицаға салып, авторын, кітаптың атауын, неге кітаптың ерекшелігін, неге именно осы кітапты мен оқуым керек. Көріп отырыңыздай, мына жерде классиктар тұрғанымен де, тағы да бүгінгі біздің заманауи кітаптары да тұр. Детектив кітаптары тек қана батыс Европанікі емес,